Менің есімім Құдыс, 22 жастамын, Қызылорда облысы Шиелі ауданында туылғанмын. Астана қаласында графикалық дизайнер болып жұмыс жасаймын және Мәскеудегі жоғарғы брендинг мектебінде оқимын. Бұл салаға келуіме Бауыржан ағаның үлкен ықпалы болды. Сол кісінің қолдауымен дизайнға деген қызығушылығым ашылып, осы жолды таңдадым. Мен өз идеям арқылы қазақ футболының жаңа толқыны, жастардың батылдығын, жаңашылдығын және еркіндігін көрсеткім келді. Жұмыс жасау барысында лиганың фирмалық түстерін қолданған дұрыс деп ойладым. Себебі бұл түстер лиганың рухын сақтап, жаңа стильмен үйлесімді көруіне мүмкіндік береді. Мен тек форма дизайнын жасау ғана емес, бүтін бір идеяны жеткізгім келді. Әр сызық пен әр түсте жастардың энергиясы мен жалпы заманауи көзқарасын бейнелеуге тырыстым. Өз жұмысым арқылы лиганың жаңа бет бейнесін көрсетуге үлес қосқым келді. Менің жұмысым жастардың жаңа толқынын сезінуге мүмкіндік береді деп ойлаймын. Олардың қуанышын, батылдығын және алға ұмтылысын білдіреді. Егер мен дизайным лиганың ресми мерчі болатын болса, әрине мен үлкен мақтанышпен үстіме киіп жүрер едім. Және осы футбол саласындағы, спорт саласындағы менің үлкен жобаларымның бірі болар еді.